Аяммыт салғанар, аңыз қораппыт Биробиджан болуқтақ. Биробиджан еврейске автономный облас кен қорады. Кыры кен қораттыртын білдістерінен болар. Онна Россияға соғытық идиш тылынан кепсетер нұроттақ қоратынан білдір. Олар әрі бұ қораққа некеді сылдар келбағы соғықсаннақ еврей нұрота сылтын сыл ағиян ер. Беге Россияға соғытық еврейске автономный областқа келебет. Оттон еврейдер үксін Израиль ғол ұрыры пұлақтарына Россияға бұ Биробиджан құрық құрылды. Еврейске автономный құрық ұмы егертінші соғысы соту түет сыллақтан сағалан тәрелілен білеген Россия бір самай күрі субъегін бұғытынан білілер. Оттон амбастан келбет Джон анаммыт памытынниктер тастырыгар, хас бидди Биробиджан көрі кәлбекке қартысқағы түйер, бұ манны сілжібітін үйететер болуқта қонан, бүгін бігі ме үлебітін бұ памытынниктан сағылы бұд. Биробиджанский еврейский национальный район тантенче 1934 сыллаха еврейский автономный областен төрттен бітем. Россияға автономный област статустақ соғытық субъект болар. Онына анды үйдірдінен Израильтің ұраты еврей нұрота бәр област қолырыр. Еврейский автономный округ кен қораты Биробиджан. Бұ Биробиджан историята 1915 сылтан сағалын рәбіт. Манна бастан Тихонская ден станция бұғытынан үрілебіт. Онна 1934 сылтан Биробиджан қорат бұғытынан статустан бұд. Амбастан Амур күтілігер, Амурскай темірс, Амур темірс солын күйя жонолық сұтуқа ден Государственная дума, тердис ыңырытын депутаттыра бұғарыны ұлымыттыра, онтан алата жоно олық сұтан күн бүгін манна 2-тенші сүрбе 2 сыллағы перепіс түмігінен хәтті онча тұхынча кеге олар орден әтелілер. Онтан сүрбе бірігіна украинистар, хәтті он бірігіна нұтчалар, оттан бары суаға бір әрі бірігіна еврейдер ден білетілдер. Россия империетігер еврейдер самай ағаяқ саннақ онына бұрабы соқнұрот бұғытынан білділері. Дүгінші тоғысы сүрбе түйет сыллаққа цик президиумының ұрағынан камзеттен тірілібіте онына еврейдері көрір түмсі болбыта. Онтон колын тұтар сүрбақсыз күнігер дүгінші тоғысы сүрбағы сыллаққа ұғы келіңе кірайғы Биробиджанға үләхет еврейдер олық сұтар ұрақтықсы бұта. Дүгінші тоғысы сүрбе сыллаққа атыржақ егер цик ұғы келіңе кірай састабығыр Биробиджан ден националны ұрыйының түріттүр тұғынан ұрақтықсы бұта. Еврейский автономный округ Биробиджан Амурынан КТИ КТКРНЫ СЫЛАХАР, Биробиджан Хабаровский край КТКРНЫ СЫЛАХАР. Бұ Россияға бір самай күрі еннәк субъект бұғытынан білілер, опсы ене 36 тұхынчаттан тақса әрі квадратный километр кәтінгінер. Оттан тәнші тауысы сүрбағы сылаға амбастықы олық тауқтыр бұманны еврейдері ағылта бұттыр. Онтан сүйінен тәнші кейін ағыл бұттырыттан бары ағаян опсы тәнші тауысы сүрбе тоғыз сылларда бір сылы егер бары оға ағыс әрі тәнші еврей қал біттен болар. Окурдук еврейдер автономный округ областыра ден аттахара олгынан баран еврейдер ақсанары күн бүгін сен бір ағайы тұрар. 1931 сыллаққа Тихонька еден сәленняға бірі онны Биджан ден 2 үріс атын қолбон Биробиджан ден атын әрбіттер. Ол сағына манна бары соға ағыс сүйіз отут әрекеге олар ұры. Оттан 1937 сыллаққа қолын тұтарайғы бұ бүхілік қорыт дамын ұлбыда. Биробиджан бірі ден өрі сүрді түгір тұрар, бірі ден әбенкет ұлтын тұлбасы атаққа өрістен аттақ. Амур өріхін қаңыз өттінәғі салата. Опсай ұғына 261 километрге тіңдер. Бірі өрісі ене 9 аңар тұхыншыттан тақсы квадратны километрге тіңдер. Сутары онына күлдура ден өріқтер қол бұған бірі ден өйәт ұрдыта қайаттан түйер өрі өскедер. Ардақтақ сайын өрі сәбілден құттылап бұғын өскеден сөп. Күхін өріске ласоз кетабылықтар керілдер. Биробиджан лұқтақтыра бірі өріс ұғытын тұттан олырылар. Бірі өрісі үрдігер Биробиджан қораттан ұраты атын сәленелер қораттар үгісетті қаңыз қытылығыр олық сөн олырылар. Тұрмай ұлаға бітті. Сүріктек байы тұрмай ұлаға бітті. Чебай. Ұғыта тақсан ағай тұрар әбітті әбі. Тұлға бітті. Ұғыл ағай тұрар әбітті. Осынан білген бұл ұғы келінері көнеттінен ұғы келі тұрар әбіт. Тұғындағы қолы бұра барғы ұға бар бұттырды. Ағайық жәйлер онтын. Манда қаз бидді өріс, осынан туалан тақсан тұрар. Бұл білген бірі әме тақсан тұрар.
Еврей культурата хетте планета сирге уанна жонга жайырген. Этер, сетте самой үтё үчігей түстер сыпарынан ағылары біт. Бұд өйді 6 күн ұстата айыллы бұд, оңғылы бұдтен өйді біл бар. Оттан таңыра сеттіс күні тахарығыттан неделі сеттіс күн неметеден етелілер. Еврейдерге самой инекі ұқтар білелері бұ күрдік чүмечі болар, сетті чүмечі ден, бұл солтата сетті хонуқтақ неделі ден болар ебіт. Отын еврейдер амбастан бұманна келен олық сүйелдерігер, олық ағаяқтар әті білігін дағаны әлбағы соқтар күн түйін манна еврей ақсаны ағаян егер. Отын бірі Биджан Корыққа опсая нүтчі ақсаны сетті он бірген олар еп болағына, украинистар сүрбі бірген, отын еврейдер бары соға бір әбетер балтырары бірген ден. Бітехік перепісті мүгінен дейінші әтті үскейден еврей ағылар. Еврейдер иудаизм итагаллахтар. Еврей онна иудейден тыллар бирдюбляхтар. Блингин учатылгар еврейден омук, оттон иудейден итагал. Бихиге еврей омук итагалигар чугахан Биробиджан синагогадыгар сырттыбыт, буджиага кирилге хаянда үз брабыла тутуғыллар. Что такое синагога? Бейт Менахим. Это что означает? О, бейт – это дом по-еврейски. Менахим – общение. То есть люди что здесь делают? Общаются. С Богом – да. Но и не только с Богом. Мы и общаемся, рассказываем о культуре, о традициях, о обычаях, об истории еврейского народа. То есть этот процесс такой широкий обо всем. Но заходя в ваш дом, лично ваш дом, я выполняю ваши правила поведения. Конечно. Заходя в наш дом, вы должны выполнять наши правила. Итак, начнем. Первое правило. Смотрите, что я делаю. Вот поцеловав ее... Я как бы сам себе пожелал, чтобы не было здесь хорошо. Голова не болела, живот не крутился. Поэтому заходя, на всякий случай, не коснитесь. Хуже не будет, лучше может быть. О, это Зои, правильно? Еврейдер кыры кипа ден бергелахтар. Бу бергелер чөкө кыры болону чөгөйдикерлахты болор. Сорох ардыгыр тыбыга сок материалдан атын быгылахтык оңгулуп болгана тугуна неме туттарын берилер бит. Евреи считают, самое совершенное существо на небе Бог. Я могу быть такой же совершенный, как Бог. Даже рядом с ним не могу стоять. Я нахожусь под ним. Покрываю свою самую верхнюю точку тела шапочкой. Кипа. На иврите, ермолка на идыше. Я ему даю знак, Боже, я только человек. Во мне все намешано, и плохое, и хорошее. Я, конечно, по жизни стараюсь стать лучше, но таким, как Бог, я никогда не буду. Я только человек. Никакого особого религиозного смысла кипа не имеет, это знак, что я человек. Поэтому на те 15-20 минут, пока мы с вами здесь, хотите быть человеком? Надо заколочку, кипа. Кипа. Или ермолка. Тебе идет, Олег. Сразу стал человеком. Угу. Тоже побудешь. Синагогаға кирерге үз бұрабыла. Манны кирергегі себегер уқтасылжар қатшытыттан қаянды беректәк. Беға уқтасылжар біз соқ болын берді, оның анғы сырыгы қаянда берек болуды. Третье правило. Похлопали себя по карману. Угу. Есть что-то зашуршало? Надо сюда вот отпустить. Это называется цдака, пожертвование. Mm-hmm. Те деньги, которые вы сюда опускаете, никто взять не может. Mm-hmm. Равин. А при выходе можно? При входе. А при входе, если нет? А ну, тогда говорят, в следующий раз обязательно. Обязательно. Следующий раз, да. Те деньги, которые сюда опускаются, никто взять не может. Равин. Когда он сочетает нужным, посчитает нужным, он открывает эту копилку. Достает эти деньги, но себе в карман он тоже не может положить. Что он должен сделать? Раздать людям. Не все же хорошо живут. Есть люди несчастные, бедные, больные. Их надо поддержать морально, материально. На. Милосердие. Человек стал человеком только тогда, когда он испытал чувство сострадания к ближнему. Вот это тоже одно из правил иудаизма.
Бугурду Биробиджан коракка келбиджан каяндагыны еврей диен бо андый дуга олах агая хаксан нахо муктар итагалларин үтүү гестерин туханан билсер тогостах. Уанна бу итагал жетигер сылджан кенелер олахтарын жахтарын культураларын сердерин тондарын каяндагыны билсер олуснадалах. Онан биеге бу жега хылжанмыд еврейдер тустарынан эме элбағы билдебит. И вас встречает бабушка Соня и дедушка Фима, еврейская бабушка, еврейский дедушка. Обратите внимание, женщина никогда на людях не может показывать обнаженных частей тела. Ни рук, ни ног, ни головы, ни шеи. Дедушка даже под фуражкой носит что? Кипу. Он всегда под Богом. И каждый еврей должен подойти к стене плача, помолиться и между камнями затолкать записочку. И она попадает к Богу, и Бог читает эту записочку, да, и все видит. Биробиджан түріттенбіт историятын еврей омы кетегілін, үгестерін, кепсер түмелге сырытындар бұтынеген мақтал бұтын, білетін бәләхунны бұт. Мы вам хотим подарить небольшой такой якутский сувенир. Нет, да, сувенир. Это не только сувенир, это чорон, сосуд изобилия. Опа! Да, с логотипом нашей компании. Пусть принесет вам только удачи. Спасибо. И много посетителей. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам большое. Приятно, очень приятно. Еврей культурата билинге кемге икки стынынылан қос сүргітілі тұрар кеме. Биробиджан маңнегі олықтақтыры идиш тылынан саңыралары. Урукку кемнерге идиш тылын, учча тылын кітті тәңге официальный тыл бұғытынан білдәрілі біте. Осколалар, қағаттар, тірілтелер бары идиш тылынан үлелелері. Репрессий ғырсылары еврей народ чағылқай айдырғылақ жоның бұқытын ақтық білджабыта народ түребіт тылынан көңілік саңырар қиғын бұспыта. Қомойоқ ехен еврей омық білінгі чата идиш тылынан кепсеппет, білбет. Білеген түрет тылының қырыстыр сылылақ ансамбыллар, түмсүйлеріре, баллар. Иланот обозначает «моя жизнь», «мой любимый ансамбль». Это мое сердце, моя душа, это душа тех детей, которые здесь занимаются. А слово «иланот» — это саженец, росточек, молодое цветущее деревце. Вот. И постоянно появляются новые листики, новые цветочки у этого дерева. В Израиле, как я говорила, уже есть сад «иланот», сад цветущих деревьев. Поэтому нам очень понравилось это название. Кстати, в России есть много ансамблей. Ну, немного, но 2-3, я точно знаю, мы пересекались на международных еврейских конкурсах. «Иланит», «иланос», «иланот», в общем, на разные манеры. Ну вот мы «иланот». Так вот, поем еврейские песни, не только еврейские, русские, английские, французские, украинские, я не знаю, какие языки французские существуют, те и поем. Но в большей части еврейские, конечно. А в чем отличается еврейская песня? Еврейскую песню можно петь даже без слов, просто на ля-ля-ля, на-на-на. Это душа, это состояние человека, отражающее тот или иной, то или иное его видение, его душу, его историю какую-то. Ну, так же, как и в любом народе, но здесь специфические свои надпевы, подпевки, я не знаю. Но мне очень нравится, я с этим выросла, и я поэтому это очень люблю. Но песни отличаются. Есть израильские песни, это страны Израиль на иврите. Есть идишистские песни. А язык идиш был у нас рожден где? В Западной Германии, европейский язык. К сожалению, он сейчас у нас умирает. И мы прямо очень гордимся, что мы составляем часть той культуры, которая сохраняет идишистский язык. Песенка поется о том, да, ты наглый, ты противный, ты вообще неразвитый, ты дурачок, но я тебя люблю. Обращение женщины к мужчине, да? Но я тебя люблю, ты мне дорог и такой, да.
Идиш тылынан народ история тын кәрәхелер, ырыларын тойуктарын кәләр кәнчәрі үтчәккә тердер бұқырдық ансамбл сетихеляқты күләлер. Оғы келенір гөннағы арас тағымнақ конкурстарғы болын, бестивәлірғы болын, бансамбл өрі сетихеляқты күттар. Онна үтчәк жон түрит культураларын білсен, өбігелерін ырыларын тойуктарын, үнкілерін бетилерін жонға сергеға сырдата сылжар жон боллақтыра. Как такового национального костюма у евреев нет. Есть какие-то, может быть, элементы. Если эта песня народная, и она, как это сказать, религиозная, то ее поют закрытыми головами, да, чтобы не было видно. Надевается шапочка, а мне зеркало нужно. Так, это назад. Все утягивается, все утягивается. Ну, чтобы все было закрыто, да? Все было закрыто, да. Все очень красиво. Здесь должно что-то висеть или торчать, или висеть. Может быть, в боку. Ну, в боку это мы, потому что мы танцуем, поем. Кто-то назад там платки наматывает. Все очень красиво. И с этими платьишками. Обязательно закрывается локоточек. Локоть, чтобы был закрытый. Вот так вот. У мальчиков это у нас... Это как называется шапка? Я не знаю, косынка. Я даже не знаю, как она называется специально. Но, к сожалению, у нас нет кипы. В стороны. Как раз на вас пошито. Да. Оставляем вас. Здесь. Оставляем вас. О, носик. Я не пою, но я буду танцевать. Что, что, что? Я видите, какие пою. У вас уши хорошие выросли. Расправляем все это. Да. Босиком. А сюда еще должны быть шаровары. Вот у нас сюда. Молодец. Да, ну, так же. Ну, это же, мы же не думали, что у нас будет такой ребенок большой в Иланоте. Да. Пояс, подпоясываемся. Эх, кипы нет. А как называется вот это вот? Все полностью. Просто платье. Костюм. Костюм. Я же говорю, как такового нет, да, костюма у евреев. Подпоясываемся туда-сюда. Все, пусть это торчит. Живот убираем. Живот можно, чтобы не убирался. Шаровары и босиком. Да, ну нет кипы. Нет кипы, жалко. Да. Все тоже, закрытые локти. Все. И вот так вот делаем руками. Ладошки вместе. Ладошки вместе, да. У меня ладошки, почему вместе показывают. И есть такой еще хамса, есть еврейский знак. Ладошка, да? У меня в руках нет оружия. Я к Богу обращаюсь, у меня руки чисты. Да, вот. Нырнули, вынырнули с ладошечками, да, руки? Я с миром к вам пришел, у меня в руках нет оружия. Трикс, ты ладошки, поэтому, пожалуйста. Я готов для дружбы, для перемирия. Все, оставайтесь. Все, мы вас возьмем. Вне конкурса, даже прослушивать не будем. Биробиджан телевышката тыгынчы тоғы сөзсе тоник кысыллақ қаты толы бұд. Маңнай тұтуларығыр 2-5 метр өрдік тәғі біт болығына келін 9 метр әләқ антынна әбілі бұд. Кене қайыр дүгір тұрар болан, мұра тағымыттан 305 метр өрдік тәғі. Бұл бұйышқа дөй дүрдінің саңымы үддіктерден бейдістерінен болар. Бұйышқының 5 сылғы бейді қырасқылылар, 3 сылғы бейді профилактикалан көрілілер қарайылар. Бұл көстер қайы үрдер тұрар ұлақан бұйышқа ұлықтықтыр бәлерін әделерінен беге әфілуі башына өттілер. Әмеджі құсқы кендің күрдік оттақ әбет, үрібілерге, әбетір бірағаниктарға, арас отынан ұмайыр, ұлықтақтырға, бараларығыр үйріне біләктер әбет. Әрі үрдік сірге тұрар, әнегенен бұ Биробиджан қоратын ұлықтақтыра бары көрір қықтақтыр. Әме арас бұлақ, Тәхі бұғарар Россия бұлағын, Биробиджан бәйтін бұлағын, атын региондар күндергер әптібәхіндерін олар бұлағықтарын, онына бірағынник үңінден әме, бәйте жоқызқығы бар, бейге телевышқы ұқұрдық әме күлімнеті онет олар әбді. Білінгі кемге Биробиджантын көхін бары әлбәқ, түрейті басадан тұран социалны кемжеске қығалғалар сытықтық тұралар. Үлета суық болу, үрдік сығына, бір үксін коммунальны төлібірге олар жә сығыныты әме чәпчекеті суық. Үлета суық болуыттен әдірі чәт атын сергет алығар.
олар әрі Биробиджан лоқтақтыра Бұлыргаттын үлжек әлбет бір сүрін жарықтақтыр. Биробиджан көріп бір кен тұттуыта трикотажнай, чулочнай фабриката болар. Бұл әнші 1967 сыллақы тәрілігіттен күн бүгінге дері іс таңығы, же таңығын, оны тағынан бұғырдық кеге айылға, онына манна тағыржы хілжерігер сөптіғақ таңығы оңырын тағыралар. Үс-үс насқыны көріңін, әтті үс көрің үс таңығы оңырын тағарырынан білген күн бүгін кен тұттыр. Түхі дағыны ұғын кемге өлелі әтіркене анығылы істейлі, анығылы модыны өпті бәхіндерін саңа қайысқаны күн айы тобылан ебіттен өлі әттір кепсілер. Отын мен білген бұ трикотаждың ұлықтоқ Джон Бейлерін оңырын тағар бұд санырын атластың Еврейдер астырығыр улахан жайыны итіғалдары берір. Ану тағынан аңды үйдірдінен еврей мұқтарғанан атыны мұқтарғдан қанылығы әме бары біде. Қора тегер кеге түхе бұғарыр шөй бағайты қамы хайджан сөп бұманның бараты көп көк мастақ. Аны білігін бігігі кашырнай ресторанға кәлі біт симха дян аттақ еврей кухнятын амсай еқпыт. Оныттың араға Россияға бұ кашырнай ресторан сауатық болын сөп. Можно мне, пожалуйста, форшмак гехахты эринг с чесночным бакетом? Форшмак? Ну все, пока. Хорошо. Потом, еще если надо будет, закажем. Пусть полежит. Да. Пусть останется. Спасибо. Форшмак гехахты эринг, где на кастатом. Тох боларым, калян вилех. Ваш форшмак? Угу. А что входит? В форшмак входит рубленная сельдь, яйцо и чесночный багет. Угу. Спасибо. Пожалуйста. Гехахте эрнден форшмак сенеревин, бо улагана сельдь, ведь мы насим это как-то бухаровать едлер. Бо симхаден атах ресторан киди, симхаден просадук тулбаса атаха джолден, счастьеден. Он блин, а мы дало ног так. Сыр, блин, кенсер без сыр один курдук, а мы тогда говорит, кенсер сам утит ты бухарал раз все, по нула она паштет курдук он говорил по он, а дере что бать мандик кирен улан халар. А мы тогда улана это сыр балк, а мы тогда сыр балк говорил, ки я хочу. Холодная закуска где? Блин, а ты скебет тен кальпи долгим была она бум. Холодная закуска родина Хакаста нам сенрыв. Еврейская кухня. Ну, он на ханда дал на беге. Там себя плакать. Мангана. Әлбәқті айтырылақ, сұрағардығыр мәккөрді әқті түгендердің еврейске автономны обалас кейін көратығыр сұрытты бұд. Манна арасыя арас нұрота төмсен олырор, еврейске автономны обаласыден аттақ болан баран, әппіпі күрдің олықтоқ еврей омық самай қырабырғанылар. Олар әрі кейін көраққа Биробиджанға еврей омық қағайын боларын санатыр әлбәқ. Ол көра тегінағы т Владивостокка барарга бу манан Биробиджаннан кирен тахсар хебит полахтарна олах агаях сылтан беттях тасеттюнен сол ахар болбуте неганан Биробиджаннар бихеха сылджар кихе агаята туристар бит хадяр агаябу курдуктар дилдар. Бу Биробиджанна сылджан баран кихе тоханага келари бихегеттон биребит мюгар бейбі санабытын еттах битне Биробиджан бейта олахан наха кратах оқурат бит Қаддағыры наға жүй әйіғас пайы жоңдар, бары әйіға үйттаққаны сөбелі, көмілігі, үйекірді хеджалар. Оны тағынан бұ бәйті мәт ұспа историялақ, әттеніне калориттақ көріп болуға дей. Еврейскі автономны областен қаннадағаны соқ, бұры сияға хоғытоқ, негінан еврейдер түхедаға яқтырын үрінен бәлірін культураларын, бәлірін үгестерін тұта хеджалар. Астары өйелері бәл рестерәңі тие, онына улахан кейінденін олар, онына итағаларын, үті үгестерін сөргітен бәлірін үтчаттығыр тедді олар. Биробиджанға әйгі кәлен ехен ұттан аянны хеджан әмет ариян ақықырын сөп, көрбіпі күрдің кеге көрірі керақсері үгіз. Еврей омық ақсаны ағаяғынан сеттерін обалас атын олары тұй тұғынан әлбәқ кәпсетейлер, ұртығылар, түргілігілер тақсалылар, олғынан баран Россия үрдінен соғытық еврейске автономны обалас бар болуқтақ тен бұ омық жоны тұрырсан бұ ат күн бүйінгі дере
үләлгей тұрар.